Бүгін Жамбыл облысында өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында білім беру ұйымдарының мемлекеттік аттестациялау және бақылау шараларының қорытындысы бойынша баспасөз конференциясы өтті. Онда бірқатар маңызды мәселелер айтылды. Мәселен, департаментпен жүргізілген тексеріс жұмыстарының нәтижесі бойынша 2022 жылдың қазіргі кезеңінде дейін облыстағы 88 білім беру ұйымдарына, оның ішінде 43 мектепке дейінгі балабақшалар мен 40 мектепке және 5 колледжге мемлекеттік аттестациялау жүргізілген. Сонымен қатар 2022 жылдың қазіргі кезеңіне дейін лицензиялау мемлекеттік деректер қоры бойынша ақпараттық жүйесі арқылы 272 өтініш түскен. Сол 33 балабақшаның бүгінгі күні 25-і қайта мемлекеттік аттестаттау өткізіліп, кемшіліктер жойылды. Ал 8 балабақшаның әлі кестеге сәйкес уақыт келген жоқ, ол да біздің назарымызда бүгінгі күні тұр. Соның ішінде 2 балабақша туралы айтып кетуге болады. Осы бірінші жарты жылдықта Талас ауданындағы сол 2 балабақша қайта аттестаттаудан да өтпей, олар бүгінгі күні тапсырыс алуға жол берілмей, негізі реестрден алынған.